Аталған емдеу мекемесінің мамандары 99 жылдан бері өңір жұртына мамандандырылған офтальмологиялық көмек көрсетіп келеді. Орталық заманауи құрал-жабдықтармен қамтылған мамандары да білікті. Я пришел и действительно... Мен мұнда сапалы қызмет көрсетілетіне көзім жетті. Өйткені осында толық тексерістен өтіп денсаулығымнан кінәрат табылдым. Сөйтіп көз бұршағын ауыстыруға келісім бердім. Сергей Владимирович Бородин деген білікті хирург өз міндетін өте жоғары деңгейде орындады. Білікті ақ халатты маманға алғысымды білдірем. Өткен жылы орталықтың күні бойы жұмыс істейтін стационарында 600-ге жуық, күндізгісінде 1000-нан астам адам дәрігерлердің қарауында болған. Ал емханасында 10 000-ға жуық адам қабылданған. Орталықта күніне хирургиялық жолмен шамамен 30, ал лазермен 15 адамға операция жасалады екен. Емдеу мекемесінің бас директоры Олеся Леонтьеваның айтуынша, мүмкіндік бұдан да зор, бірақ кең жермен қолдау керек. Біз қызмет аясын екі есеге арттырғымыз келеді. Көз емдеткісі келген қазақстандықтардың көршілерге бармай, өзімізге қаралып емделгенін қалаймыз. Өйткені ол қолымыздан келеді. Заманауи құрал-жабдықта тәжірибелі мамандарда баршылық, бірақ жер жетіспей тұр. Бізге қала әкімшілігі кең нысан алуға қолдау білдірсе дейміз. Жұмысын 90-шы жылдары жеке кабинеттен бастаған нысан қазір іргелі емдеу мекемелерінің біріне айналып отыр. Қазір мұнда 50-ге жуық ақ халатты еңбек етеді. Оның 5-еуі жоғары санатты мамандар. Первые месяцы было, конечно, все это сложно. Әуелде бізге қиын болды. 90-шы жылдар түк жоқ. Ол кезде жарықпен мәселе жиі туындайтын. Соның бәрін бастан кешірдік. Жеке дәрігердің қажеттілігін түсінген жандар орындық терезеге келетін перде орамал әкеп көмектесті. Біз өзіміздің халыққа қажет екендігімізді түсініп, ісімізді кеңейте бастадық. Екінші қалалық емханадан 50 шаршы метр жерді жалға алдық. Сол жерде ота жасай бастадық. Бізде 2 палата, 1 операциялық және 1 қабылдау бөлмесі болды. Я хорошо знал организатора этой клиники. Мен осы орталықта ашқан Любовь Павловна Леонтьеваны жақсы білетінмін. Ізбасарлары бұл қызметті абыроймен атқарып келеді. Орталық ұжыма жаңа емхана салғылар келеді. Шамамен 1500 шаршы метр жер керек. Осы ретте біз 30-ға жуық жер учаскесін зерттеп шықтық. Бұл бағытта жұмысты жалғастырып жатырмыз. Мамандардың айтуынша, қазір жастардың арасында көздің көру қабілетін лазермен түзеуге деген сұраныс көп екен. Бүгінге дейін мұндай қызметке 400-ден астам адам жүгінген. Көзілдірікпен келіп, көзілдіріксіз кеткені қаншама. Мадина Қаби, Нұрасыл Ахмет, МТРК.